Осы күндері футболдан премьер-лига командалары арасындағы ел чемпионатының 21-ші тур ойындары өтіп жатыр. Бүгін Астана футболшылары өз алаңында жетісу ойыншыларын қабылдаған болатын. Кездесудің 4-ші минутында қонақтардың қақпасына соғылған алғашқы голдың авторы Денис Дедечко атанды. Жетісулықтар көздегеніне ойынның тек 2-ші бөлігінде жетті. 76-ші минутта есепті теңестірген Руслан Галиакбиров. Осыдан кейін шабуылды күшейткен елордалық клуб алға шықты. 2-1. Гол авторы Неманья Максимович. Осылайша ойын соңына дейін есеп өзгермей, алаң қожайындары жеңіске жетті.